Сәлем, достар, сендермен Супер Ким арнасы. Бүгін мен сіздерге жаңа көрген боларсыздар, Кон деген папка неге ашылмайды деген. Оны көрсетуге де болады. Біреулер алдайды. Міне, К О Н. Міне, К О Н. Міне, К О Н Т десе жасалады. Міне, Кон деген папка ашылмайды. Папа, мен кіремін бәрібір ішіне. Кон ашылмаған, ашыл кон шығып кетті, достар. Міне, ашылмайды, айдан анық. Хо, кон, осыны көрейікші, кон деп. К О Н. Қалай болса да шықпайды екен, достар. Мен өшіріп тастаймын. Сау болыңыздар, достар, сіздермен болған Супер Ким арнасы. Білсеңіздер, достарыңызға айта жүріңіздер. Сау болыңыздар, сіздермен болған мен Супер Ким арнасы. Лайк қойсаңыздар және комментарий жазыңыздар, YouTube аккаунтыма подпись жасаңдар. Сау болыңыздар.